өзіңді ақтап алуға тырыспа. Болды, түсіндім. Ежелгі заманнан бері 12 жылда бір рет күн көпірі ашылады. Сол көпір арқылы таңдаулы аңдар игі мақсатты орындап, жұлдызды аспан қорғаушылары болу үшін жоғары көтеріледі. Күн тоқырауында сиқырлы таудан көкке көтерілген аңдар ғаламат күш иеленеді. Алайда зұлымда айбарлы айдаһар адам сенгісіз бір жоспар құрды. Жауыз әміршіге бұл ойы бүкіл әлемге қауіп төндіретінін, аспанды бір емес, 12 аңның ұстап тұруы бекер емес екенін айтуға ақпейіл Масаның ғана даналығы мен батылдығы жетті. Алайда айдаһар Масаның сөзіне құлақ аспай, байғұсты тастап кетті. Ол бар күшін салып әлемді құтқарғысы. Біз тәй-тәйді көріңіздер. Сүйікті сериалыңызға жазылып, қоңырауды басыңыз. Жаңа бөлімдерді жіберіп алмау үшін.